Есікті біреу қағып жатыр. Кім? Что, кім екен? О, Болмаш? Айым? Сен Айымсың ба? Не істеп жүрсің, Айым, бомж болып? Мен мусордан тауып. Қасқа Айым? Түрің не болып кеткен? Мә, достар, Айым бомж болып кеткен. Қайда жүрсің? Таңертең ойнауға шығып едің ғой. Келмейсің ба? Матжан мен Аяла ұйықтап жатыр. Сен не істеп жүрсің бомж болып? Не болып кеткен? Үстіне не киіп алғансың? Жыртылып қалған киімдер. Шашың не анау? Қаяқтан тауып алдың мына киімдерді? А? Мусордан киіп алдым. Аяғыңа не киіп алғансың? Бөшеттен тауып алғам. Ужас. Не болып кеткенсің, Айым? Кір үйге. Ужас, достар. Мына Айымның үстін қараңыздар. Шашын қараңыздар, киімдерін қараңыздар. Қайдан алдың мына киімдерді, бомж болып кеткен? Есікті кілттеп алайын. Бетім шаң-шаң болып кетті. Не болған, не болған? Айым өзінен үлкен аяқ киім киіп алып. Шашын қараң, мына қараң, достар. Киіп алған киімінің түрін қараң. Мынау не үстіңе? Астында балдар, балдардың чортигі ма? Ужас. Мусорға салған. Қолыңдағы не? Сумкада не бар? Жүр ар жаққа, Айым. Өлә, достар. Айым деген бомж болып кеткен ғой. Айым? Не бомж болып кеткенсің? Сол Қалай бомж болып жүрсің сен? А? шаң-шаң болып жүрмін. Ай, мен сені күтіп отырмын ғой келеді деп. Матжан мен Аяла келді, тамақтарын ішіп ұйықтап қалды, сені келеді деп күтіп отырмын ғой. Не істеп жүрсің далада бір өзің? А? Енді сол мусордан тауып алған адамдар мені тастап кетті үйге барып. Сен өзің үйіңді білмейсің ба не? Мынау не зат? Не ішкенсің? Үй Мынау алыс не қой киім? енді үй. Достарың қаяқта жаныңдағы? Үй кетіп қалды. Ай, кетіп қалмаса неге келмейсің? Бомж болып жүрсің ба? Үйге бомж болып келесің ба не? Үстіңдегі өзіңнің киімдерің қаяқта? А? Бөшетке тастап кетті. Өзіңнің киімдеріңді тастап, мына бомждың киімдерін киіп алғансың ба? Ә, достар, түрін қараң Айымның. Күйе жағылған ба бетіне? Мынау кімнің шапкасы? Сумкаңда не бар, көрейік. Өлә, достар. Мынаны тауып алып іштім дейді, Айым айтады. Мынау сумкасы. Аш, ішінде не бар, көрейік. Шашын қараң. Жыртық-жыртық киімдерді киіп алған. Мына не? Шаш, мынаны мусордан тауып алдың ба? Иә. Мынау не? Ужас, мынау не зат, Айым? Сол. Қысқа Айым. Тауып аламын мынаны. Осылай жүрсің ба көшеде сонда? Уже кеш болды, не үйге кірмейсің? Кірмеймін енді мен. Айым? Мә, үстіңнен сасып тұр, үстіңнен сасы шығып тұр. Басыңды қаси бермеші. Үстіңнен жаман иіс шығып тұр сенің. Мусордан тауып алып, мусордың бәрін алып келіп, бомж болып кеттісің ғой. Не істедің сен сонда? Кіммен ойнадың? Бір ана достарыммен ойнадым. Бомж болып осылай ойнайсың ба не? Ужас. Үстіңді қара, киімдеріңді қара. Үстіңнен сасып тұр, жаман иіс шығып тұр. Киіміңді ауыстырайық. Қазір шомыласың, жақсы ма? Мә, достар, Айымның түрін көрдіңіздер ғой, бомж болып кеткен. Қазір Айымды шомылдырып, әдемі красоткаға айналдырамыз. Жүр, Айым, жүр, сені шомылдырамыз. Не, достар, шомылдырып берді. Айым, достар, мында шомылды. Міне, енді біздің Айым болды. Жаңа деген түрі бомж болып отыр еді. Жаңа шомылды, шашын жуды. Енді біздің Айым болдың сен. Айналшы қане, Айым. Да, достар. Енді бомж болмай ма? Бомж болып даладағы мусорларды жеп, түрің деген қорқынышты болып кетті ғой. Үстіңнен сасық иістер шығып, Айым. Не, достар? Ат қарашы, Айым. Өзінің киіп алғаны жуынып, Айым деген. Мынау жанатын еді ғой, Айым, да? Қайсы жақ көрсетейік? Мында артқа қара, қане көрсетейік. Артқа қара. Осылай жанады, достар. Айымның жақсы көретіні. Күшті, Айым. Жаңа үстінен састық иістер шығып, бір бомж болып кетеді. Қазір енді принцесса болып тұр Айым. Қайсы, қара, Айым. Красотка болып тұр Айым. Молодец, Айым, иә. Достар, бомж болмаңдар, мамаң айтқан тыңдаңдар. Достар, видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырамыз. Достар, видео ұнаса, лайк басыңдар. Лайк басып, комментарий қалдырамыз, достар.